Бәрекелді Рахмет, келесіңді айтардыңыз Молдабайдың әнін орындап берді. Алдарыңызға ас қойды, ет қолды бос қойды. Бүгінгі корпоративтеріңіздің, дастархан мәзірінің бірінші тамағы келеді. Қазақша ет. Қабыл алыңыздар. Мәдениет Тастанбекұлы, аға, өзіңізге сөз. Келген адам құрылған аудан бір. Бір-бірімізді енді ғана таныса бастадық. Бір-бірімізді кім екенімізді, не екенімізді түсімізге алып тастырады. Осындай әдемі өмірдің көрінісі болған сіздер, біле 18 жылды да артқа тастағалы отырсыздар. Біз қонамыз, аман болғандарыңызға, дендеріңіз сау болғандарына, сонымен бірге балашығамыздың немере шөбірелеріміздің бүгінгі бейбіт өміріне. Бір дүние бар, адам баласы қашан бір көзін жұмғанша халыққа, елге, отбасына, бала-шағасына қызмет еткісі келеді. Сол алып дүниеден
мәңгілік өмірдің қас қабағында бірге жүрген сіздермен біздер бір бірімізді танысып, көріп, бір бірімізді қуат беріп, жақсылық тілеуге әр уақытта дайынбыз. Міне осындай ниетпен, осындай жақсылықпенен, міне бүгін үш жылдың ішінде осындай топ құрып, осындай жүйелі өмірдің жақсы қасиеттерін жинақтай отыра біз бір ұжым болып шықтық. Мемлекетіміздің бізге деген қамқорлығына жауап ретінде біздің мына отырған қыздарымыз бен ұлдарымыз, бауырларымыз өлімменен, жырменен, шын ақ көңіліменен қазіргі күнде ел алдында жүр. Барлығына денсаулық тілеймін, барлығына жақсылық тілеймін. Біздің олар үшін жаяды әр уақытта қолымыздан келгенше қамқорлық жасауға тырысамыз. Бірақ сіздер білесіздер, ақсақалдар алқасы аса көп, дүниесі жоқ. Дегенмен де осы қарап отырсыңдар, менің мына жерде бір значогым тұр. Осы отырған жаңағы өлең айтатын төрттен бестен жаңағы кеудесіне тағып жатырмын, қалтасына грамотам беріп жатырмын, елінен жұртына, бала шағасына алғыс айтып жатырмын. Соның жалғасы ретінде міне жерді біз тағы да осындай марапатты дүниені жалғастырайық. Мынау қанат қайда? Ағам, мынау алғашқы құрметті ардагер нашағын кеудеге тағуға рұқсат берді. Фатима деген қарындасымыз отыр. Бұл бұрынғы кілемдегі асыл тұқымды Каменка де өте жоғары қызмет жасаған, ізгіне ой болған, помидорды мүшіктеп алған, сиырды бедіралып сауған. Осындай Фатиманы мен анандай күннен жақсы білемін. Мен осында жұмыста келгенде кішкентайғана сарқыз болатын, қазір міне үйде біздің үйімізбен келе жатыр. Кеудесінде ақырында мынау тұрған мынау медаль, мына өзі үшеу керек, үшеуін алса ол керек болады. Мына екіншісін ұсынғанда Қазақстанның Россиядан бөлінгеніне байланысты ала алмай қалды. Тіпті біздің екі қызымыз осында бар жолын алып қалды, олардың герой атағы бар. Бірақ саған біз герой ретінде құрметті ардагер деген осындай значокты деп кеудеңе таққалы отырмыз. Фатима, денің сау болсын, ел аман болсын. Пусть 19-й год принесет вам всем удачи, здоровья, счастья. Через два дня Фатиме Пашалиевне исполнится 75 лет. Пожалуйста. Құрметті ардагер ретінде осында бір жүрген азаматымыз отыр. Абай, әбеке қайдасың? Абай атыстағдай полковник. Біле қанаттың ең жақсы көмекшілерінің бірі құтты болсын. Құрметті ардагерлер, құрметті мына Наурызбай ауданының әкімшілігіне, мәдениет аға, қанат аға, Мырзагүл апай, мынау жаңа жыл бәрімізге осы жиналған қауымға, бүкіл Наурызбай ауданына, Қазақстанға бәріне құтты болсын келе жатқан жаңа жыл. Біздің мына өзіміздің арамызда жүрген Райхан қызымыз келші. Осы қызымыз бірде бір дәрігері жоқ орнында, күнде бар. Міне бізге мынандай екі акция жүрді. 90-нан жасым асқанда
жүзге аяқ басқанда елім мені құрметтейді деген. Соның аясында 87 адам болды. 90-нан астан түгел әкімшілік бар, депутаттар бар, мына отырған оқырдың басшылары бар. Түгел үйде барып сәлем бердік. Сейсен батымызды көрсеттік. Осының барлығының басқа бол жүрген мына арайтан қызымыз саған мынандай куәлік медициналық қызметкердің ерекше еңбегі. Құрметті қауым, бірінші айтайын дегенім, сіздерді барлықтарыңызды мына жаңа жыл келе жатқанын құттықтаймын. Өткен жылымыз өте жақсы өтті деп ойлаймын. Жаңа жылда тек қана жаңа табыс, денсаулық, аспанымыз ашық болсын, дастарханымыз мол болсын, ағашында тек қана осындай жақсылықпен кездесейік. Қартаюымыз әдемі болсын. Рахмет. Ана ұмыра шеден көшіп бөген, мұна оңшыден көшіп бөген. Күйеуі бар, екіш баласы бар. Сонда күйеуіне мұнандай сөз айтатын көрмеді. Мен саған бала тауып бердім деп бердім. Саған баспанам бар ма? Бар. Бала шаған немерен жанында, жанында. Мен енді мұна халқа, мұна Қазақстанға жұмыс істейін десе, ана басында көмбе қазір қайда барады деді. Соның барлығын жәңгі көніп, әр уақытта, әне, ой, бұлдан тұрақ қолғой. Таған көбір Ахмет, мұна Райқанның соңында еңбегінен бағылап жүргенде. Міне, осындай азамат Қазақстанның жәңгі тіршілігіне үлкен үлес қосып жүр. Ну, сонымен бірге, біздің мақтау грамоталарымыз бар, енді оған көп сөйлемей, тез-тез айтып, Әбіш, әбіш әлгейді. Қаным ойнап мұндай қарай жандырар еде, жүлденді алдай үнін алдын алып. Бәтима. Бақыт таппай өте, желден жүрік шыққанымды жалғанда. Рахиля. Қазды күлішкен үртенеген өте, Асыман болып, өтіпке дайында. Әбіл қаным, әбеке, ал өнді. Мұна отырған әншілеріміз бар, ішілеріміз бар. Бұлардың бәрілігі бірдей. Бірақ біз енді ақырында жереберуіңіз керек қой. Қалғандарыңыз, бәріліктарың дегенгеніңіз керекше. Дегенменде мұна осы бір жыл екшіңіздің ішінде сіздерге құрмет ретінде осы дүниені жалғастыра береміз. Ал енді осында бір қызымыз бар. Бұл енді ерекше қыздың бірі ар жағынан тағы біле жатарсыңдар. Күншілу қайды. Сен енді кейін тағы жақсы сөздерді айтамын, бірақ осы бастамасы болсын. Денсаулығың жақсы болсын. Құрметті қонақтар, мынау сессия батырыңыз, значок емес медальдарыңыз құтты болсын. Фатима әпше. Дұғы қалашы, мақтар құрметті.